Ал ханымдар мен мырзалар, номер 5 выпускты бастаймыз. 5 выпускқа кірмес бұрын 4 выпусктың аяғында мен қандай заттармен ауыстырып, қазір қолымда қандай заттар бар екенін бір еске салып жіберейін. Ол міне монитор телевизор 70 мың тұрады, фотообъектив 70 мың тұрады, және де мына Дастан Сатпаевтың қолы бар флаг 100 мың деген баға қойып қойдым. И міне массажер жаңағы 10 мың теңге тұрады. Осы заттарменен номер 5 выпускқа кіреміз. Бұл выпускқа қандай ауыстырымдар болады, бәрін бірге көрейік. Номер 5 выпускты өте танымал тиктокер қызбенен бастайын деп отырмыз. Бұл қыздың 172 мың подписчигі бар. Каждый салған видеосы миллиондаған просмотр жинайды екен. Бұл қызды өзім тауып, жаңағы жазып, бұл қызға кездесу жөнінде бір келісіп, бүгін енді сол қызға кешке барамын. Қандай ауыстырым болады, қандай результат болатынын бірге көрейік. Ал енді достар, манағыдай айтқандай, көрші қыз, мына блогер қызбен 2 күн бойы сөйлесіп ұстай алмай бұл кісіні. Постоянно енді Оралға келсе де, Оралда да постоянно заказ екен, съемкаларда жүр екен. Сол бүгін енді кешке осындай кезде сәті түсіп, енді қазір кездесіп отырмын. Енді сізге бәрін алдында енді басында келіскенде айттым ғой, қандай проект екенін. Енді осы проектпен сізге келіп тұрмын. Сіз енді маған отказ берген жоқсыз. Енді осы бағытты түсінетін болғасын, сразу уже білдіңіз. И маған давайте дегесін, мен кәдімгідей қуанып жүрмін. Осы шансты упускать етпейін деп барымша тырысып жүрмін. Сізбен съемка кәдімгідей қуанып отырмын осы келіп отқаныма. Енді ауыстыратын затымды алып келдім. Мен көріп отырмын, сіз де алып келгеніңізді көріп отырмын. Міне бір жігіттің берген маған мынау массажері примерно 10 мың теңге деп берді осы затты. Осы затты енді бұл проекттің енді мақсаты ауыстыру болғасын, енді сізге мына ауыстыруға алып келіп тұрмын. Бұл новый массажер емес, қолданған, бірақ енді 10 мың теңге деп берген массажер. Бұл жалпы мен сізді қолдау мақсатында, жаңағыдай енді бізде Оралда ондай көп емес қой, блогер болып, жаңағыдай бір контент жасайтын адамдар, сол себепті сізге қолдау ретінде мен де өз үлесімді қосайын деп шештім. Бұл тоже азда болса көптей көрсеңіз. Бұл жаңағыдай біздің Оралдың Ихсан мебель дейтін мебельный салонынан 20 мың теңгеге сертификат сізге. 20 мың уже көрдіңіз ба? Мынау 10 мың, и мынау 20 мың уже алға жылжу бар. Прогресс бар, Енді сіз бұл менің бағытымды түсініп тұрсыз ғой. Уже мен сізге 10 мың деп айтқасын, уже сразу 20 мың затына келіп тұрсыз. Ал міне, достар, қараңыз, 20 мыңның сертификаты. Кімге осындай сертификат керек? Мебельный салонға дедіңіз ғой, да? Ихсан мебель деген мебельный салонның сертификаты 20 мыңға. Кімге керек? Маған жазыңыздар. Любой жерге барып, ауыстыруға дайынмын. Ал енді Баян, рахмет осылай қолдап. Ал оралдықсыз ғой негізі, да? Оралдық. Оралдықсыз, оралдық болғасын енді қолдаватсыз ғой. Мен де енді өте кәдімгідей осындай коллаборацияға қуанып отырмын. Үй жақтан жақсы бір ауыстырым жасап жіберді. Ал өздеріңіз көріп тұрғандай ауыстырым болды. Енді осы жерде кішкентай бір хабарландыру айтып кеткім келіп отыр. Осы менің выпускымның спонсоры бар. Спонсор пайда болды. Қазір міне сол спонсордың рекламный интеграциясын осы жерге салып қарап шығыңыздар. Содан кейін ары қарай ауыстырымды жалғастырамыз. Орал қаласында жазғы демалысқа арналған палаткаларды жалға беретін орын бар екен қазіргі таңда. Осы суреттегідей көріп отқандағыдай ішінде тек қана пустой палатка емес, жиынтыққа жаңа матрасы бар, көрпесі бар, мангалы бар, газ баллон, газовый плитка. Былай алғанда бүкіл не керек барлығы бар. Өздерінің Instagram парақшасына кіріп, палатка Уральскқа кіріп, прайстарымен танысуыңызға болады, және де сол жерде сол адамдардың номері бар, жазып WhatsApp-пен хабарласуларыңызға болады. Ал құрметті көрермендер, көріп отырғаныңыздай, келесі менің выпускыма спонсор болам десеңіздер, осының астына комментарий жазыңыздар. Келесі видеода обязательно осындай интеграция рекламный саламыз сіздің видеоңызды. Біздер ары қарай ауыстырымды жалғастырамыз. Келесі барған жерім осы Зачагансктағы өте танымал место барбершоп. Ал міне Батыр деген барбершопқа келіп тұрмын. Қазір кіреміз, ауыстырым жасап көреміз. Ал міне біздер барбершоптың ішіндеміз. Даниярдың
Даниярдың өзі мына жерде қазір шаш алып жатыр екен. Бөгет болмайық, мешать жасамайық. Қазір Азизамен ауыстырым жасап жібереміз. Азиза, сізге не әкелгенімді айтайын. Тепличка. Азиза, қараңыз, осы кеше ғана бір тиктокер қызбенен мынандай міне Иксан мебель деген мебельный фабриканың несі, сертификаты мынау. Сіздер енді неге осы сертификатпен сіздерге келіп тұрмын? Өйткені сіздерде постоянно расширение, сол себептен мебель по-любому керек болар. Мынау міне 20 мыңға сертификат. Осы Даниярдың өзімен алдында келіскен, бір ауыстырым жасаймыз деп. Енді осы сертификатқа сізбен бірдеме ауыстыруым керек. Қараңыз ал. Микрофонды алып. Бізде 3 сертификат бар, дәл осындай. Жақындатпасаңыз, шум болып отыр. Бізде осындай тағы да 3 сертификат бар, мынандай көрсе. Бар бізде 10 мың теңгеден 30 мың теңге 3 сертификат болады. 10 мың теңге үстіне қойылады. Анда стрижка кетеді, шашыңыз без, яғни маска, чистка лица кетеді, шугаринг и тағы да басқалары. Мынауыңыз вообще керім ауыстыру болды. Мына ауыстырумен мен любой адамға мына сертификатпен ауыстыра аламын. Мына қараңыз достар, осыменен ауыстырым жасадық. Мынандай менің қолымда 3 сертификат бар, барбершоптың, Батыр барбершоптың. Біреуі 10 мың теңге тұрады. Қараңыз, 3 сертификат. Даже міне сіздерге артын көрсетейін. Міне мында битке жазылған. Бесплатная стрижка, маска, шугаринг, массаж. Көрдіңіз бе? 4 в одном. 10 мың теңгенің сертификаты. Осындай үшеуі бар. Кімге керек, осының астына жазыңыздар. Любой жерге барамыз, любой адаммен ауыстырамыз. Ал осымен осындай міне ауыстырым болды. Ал енді қазіргі қарайын деп отырғандарыңыз, бұл бір необычный, сондай бір креативный ауыстырым болды. Қарап шығыңыздар, кейін бағасын комментарийға қалдырып кетерсіздер. Ал достар, тағы бір новый бір ауыстырымға келіп тұрық. Осы мына Жәлміш деген міне мобилограф жігіт, осы Оралдағы еңбектері өте жақсы бағаланып жүрген, қазіргі өте хит болып жатқан мобилограф жігіт. Сол жігітпен осы 2 күн бұрын кездесіп, осындай бір ауыстырым жасаймыз деп уәделескенбіз. Ол кісіге ол жігітке мен именно менде қандай заттар бар екенін айтқам, и сразу оның көзі мына объективқа түсті ғой. Өзі осы профессияда жүргесін, осы объективті алып келіңіз деді, бір ауыстырым жасаймыз деп. Міне енді қазір объективті алып келіп тұрмын. Ал міне Жәлміш, объектив, Айбек деген жігіт осының алдында осы объективті ауыстырып берді маған. Бағасы 70 мың деп берді. Осыған давайте бір ауыстырым жасап жіберейік. Болды. Менің атымнан сертификат болады, достар. 100 мың теңге. Кез келген манағыдай съемка болатын болса, ол мана банкет болсын, туған күн болсын, немесе кез келген проект болсын, продюсерлік болсын, жаңағыдай менің атымнан бір мына жерде Instagram не бар, QR код бар, соған өтесіздер. Сол жаққа өтіп, мен дайректке жазса адамдар маған өзі. Мен тікелей соған жауап беретін боламын. Болды, мына жерде менің ат жөнім, өзімнің фотом бар отыр, Instagram бар отыр, осылай сертификат менің атымнан 100 мың теңге суммасында болады. Ал қараңыздар достар, мынау бір өте топовый ауыстырым болайын деп тұр. Өйткені мынау 70 мыңның затына бұған дейін ешқандай ауыстырым болған жоқ. Кілең кішкентайдан ауыстырып жатыр қой. Менің видеомда қарап жүргендердің бәрі біледі. Мынау енді өте үлкен ауыстырымға жасайын деп жатыр. 70 мыңды 100 мыңның затына. Бұл енді Жәлміштің өзінің сертификаты. Получается, осы сертификатты мен любой адаммен ауыстырамын. Кімде той, мероприятие біреулеріңіз жақын болса, мобилограф керек болса, осы сертификатқа ауыстырып алсаңыздар, получается, Жәлміш барып, сол осы сертификатпенен полностью жаңа ивентті, ивент деген событие, жаңа мероприятие шараңызды жаңа басынан аяқ түсіріп, монтаждап, сізге полный жаңағы комплект қылып жасап беріп, қолына комплектовать етіп беріп тастайсың да? Полный монтажымен, как положено. Келсеміз ғой, жекеге жасап, 100 мың теңге, ол тоже нормальный сумма. 100 мың теңге, 100 мың теңгенің сертификаты. Получается, бір полностью событияның түсірілімі ғой. Соны аласыздар, бір ауыстырым жасап, 100 мың теңгенің сертификатын алып кетуіңізге болады. Ал онда міне, Жәлміш, қалай келіскендей, мынау объектив, осымен міне ауыстырым болды. Ал маған жазыңыздар, сертификат менде, любой уақытта, любой жерге барып ауыстырым жасаймыз. Осымен міне, Жәлміш. Болды. Сізге көп рахмет. Алла разы болсын. Дальше больше. Алға достар, кеттік осы видеоға лайк басайық, қолдайық. Достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар. Келесі не болады деп ойлайсыз? Келесі әлі белгісіз енді. Енді мына сенің сертификатың маған өзіме өте қызық болып тұр да. Мен өзім алып алайын ба десем. Мынау деген вообще
просто необычный деп те айтуға болмайды, но бір креативный ауыстыру болып тұр ғой. Креативный. Енді көреміз ал. Маған енді мен ауыстыратын адамдар табылады деп ойлаймын. Ол в любом случае табылады. Иә. Қазір енді сертификат мобилографтың услугалары өте популярный ғой қазір бізде. Ал осымен ауыстырым болды. Бүгінгі выпуск осымен аяқтаймыз. Номер 5 выпуск аяқталды. 5 выпусктан кейінгі мендегі бар заттар міне сертификат, монитор, телевизор 70 000-дікі, 3 сертификат жаңағы барбершоптың и 30 000 теңге тұрады ол. И жаңағы флаг, Қайраттың флагы, Дасан Сатпаевтың қолы бар. Тоже 100 000 деген баға қойып қойдым. Ал кімге қандай зат керек, өзіңіз таңдап біреуін ауыстырам десеңіз, барам ауыстыруға, немесе общий бәрін бір ауыстырам десеңіз, давайте тоже ауыстырым жасаймыз. Ал осымен 5-ші часть аяқталды. Сау. Жақсы сау болыңыздар.